Сәлем. Бұл кәдімгі емхана. Біздің отбасымыз үлкен, ал медициналық сақтандыру туыстарыма қалай әсер етеді? Мені осы мәселе алаңдатады. Мәмісте сақтандыру полистері жоқ. Өз статусыңызды анықтау үшін тек ЖСН қажет. Ең бастысы емханаға тіркеліңіз. Сонда сізге негізгі медициналық қызметтер тегін көрсетіледі. ЕГОВ порталы арқылы тіркесеңіз болады. Менің атама барлық қызмет бұрынғыдай тегін көрсетілеме? Я, зейнеткерлер жеңілдігі бар санатқа кіреді. Олар үшін сақтандыру қорына мемлекет төлем жасайды. Ал медициналық алғашқы көмек барлық қазақстандықтарға тегін көрсетіледі. Сонымен қатар шұғыл көмек және әлеуметтік маңызы бар. Дәрігердің бақылауын қажет ететін созылмалы аурулары бар науқастар да тегін қаралады. Олар тегін дәрі-дәрмекпен де қамтамасыз етіледі. Тегін медициналық көмек пакетіне паллиативті қызмет пен туберкулезге шалдыққандарда медициналық оңалту кіреді. Егер менің тұрақты жұмысым болмаса, бірақ ай сайын минималды сақтандыру жарнасын төлеп тұрсам, қандай медициналық көмектерді пайдалана аламын? Медициналық көмектің көлемі жарнаға байланысты емес. Егер сіз сақтандырылған болсаңыз, онда барлық медициналық қызметті пайдалануға құқылысыз. Салалық мамандарын қабылдауы, қымбат диагностикалық қызметтер, анализдер, жоспарлы емделу, күндізгі стационарда емделу, және де медициналық көмектің базалық пакетіне кірмейтін ауруларды дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету. Менің түсінгенім зейнеткерлер, балалар, студенттер, жұмыссыздар медициналық көмексіз қалмайды. Олар мемлекеттің қамқорлығында. Ал жұмыс істейтіндер ай сайын медициналық сақтандыру қорына жарна аударуы қажет. Сақтандырудың арқасында бейінді дәрігерлердің консультациясы дәрі-дәрмек қолжетімді болады. Ал емханаларда кезек азая. Медициналық сақтандыру. Өз денсаулығыңызға жауапкершілікпен қараңыз.